Таңбалау дәрі-дәрмектерді 24%-ға дейін қымбаттатады. Егер үкімет мәселені қолға алмаса, баға одан да шарықтап кетуі мүмкін дейді сала мамандары. Фармацевтердің көлеңкелі экономикадан арылу үшін жасалған жоба керісінше шағын бизнесті тұншықтырады деп дабыл қағуына не себеп? Мәселенің мән-жайы әріптесім Маржан Жұмабайдың бейне материалында. Еліміз бірінші шілдеден дәрілік заттарды таңбалауға кірісті, бірақ басталмай жатып жыры көбеюде. Мәселен, фармацевтикалық өнімдерді өндірушілер қауымдастығының директоры таңбалауға керек құралдарды алуға шамасы жетпеген кәсіпкерлер ісін жабады. Салдарынан дәрілік заттардың тапшылығы да болуы ықтимал дейді. Өндірушілердің шығарған жаңағы цифрлық таңбалаумен өткізген дәрі-дәрмектің 3% ғана агрегация жасап, соны ғана көрдік. Бөлек Нұр-Сұлтан қаласында екі аптекада тек қана екі ақ упаковка ғана өтіпті. Құрал жабдық 100 мың доллардан басталса, жыл сайын лицензиялық қосымша ол 30 мың долларға дейін тұрады. Оның бәрі дәрі-дәрмектің бағасын қымбаттауына әкеп тіреледі. Кемінде 24%-ға 25-ші жылға дейін қымбаттауы мүмкін. Бағаның қымбаттайтынын медициналық және фармацевтикалық бақылау комитетіндегілер де жоққа шығармады. Таңбалау толыққанды өзінің күшіне өткен кезде дәрілік заттардың негізгі құнына әсер етеді. Халықты денсаулық сақтау және денсаулық сақтау жүйесі туралы кодексте дәрілік заттарға негізгі шекті баға қойылған. Сол шекті баға қойылғандықтан қанша мәрте ол жаңағы қанша есе қымбаттаса да сол шекті бағадан асырылмайды. Отандық өндірушілердің тауарлары таңбалаудан кейін шарықтап кетсе, шетелдік дәрі-дәрмектерді алатындар көбейеді. Салдарынан импортқа тәуелділік артуы мүмкін дегенде болжам бар. Бір көтерме компанияның бастығымен сөйлестім. Олар айтады, пилотный проект өткенбіз дейді таңбалау мәселесі бойынша. Сол жерде өте қиын процесс. Неге десеңіз, олар миллиондаған штука күніне келеді. Әр дәріні базаға енгізу керек, сосын сол базадан шығарып бізге оны жіберу керек. Көрдіңіз бе? Оған әр көтерме компаниясы 100 ба, 150 адам ба қанша жалдау керек. Ол адамдарға жалақы төлеу керек. Оны сол ортасында шыққан парықты қайдан алады? Әрине олар соңғы сатып алушы төрейді. Ал таңбалаудың пилоттық жобасына жауапты болған цифрлық экономиканы дамыту орталығындағылар кәсіпкерлерден бірде бір шағым түспеді деді. Дәрілік заттарды таңбалауды өндірушілер мен импорттаушылар жүзеге асырады. Дәріханалар мен медициналық ұйымдар таңбаланған дәрілерді сатып алады. Сондықтан таңбаланған дәрі-дәрмек пен жұмыс ұйымдарға қосымша салмақ түсірмейді және штаттың ұлғаюына әкелмейді. Еуропалық одақ дәрі-дәрмектерді таңбалауды осыдан 14 жыл бұрын бастады. Ал ақшта бұл сала тіпті бизнеске айналып, бәсекелестік орта қалыптасқан. Бізде де 2019-да аяқ киімдерді таңбалауды бастағанымен араға 3 жыл салып, бағаны мың құбылтып әрең кірісті. Енді дәрі-дәрмектерді таңбалауда осы сценарийді қайталамаса игі. Маржан Жұмабай, Виктор Джегерес, Атамекен, Бизнес.